Тыңда балам пенденің таусылмайды арман-ай, қызықтырмай қоймайды дүниенің мынау жалған-ай. Алтайы қызыл түлкідей алдырмай талай алдадай, әттең-ай деп пенденің шайнаулы кеткен бармағы, әттең-ай деп пенденің шайнаулы кеткен бармағы. Абыройың артадай, сөзіңнің болса салмағай, өмір деген ауыр жүк тартасың бір күн арбанай. Қиындыққа кезіксең, Алланың деп біл салғанай, бұйрықсыз тікен кірмейді Алланың болмай парманы, бұйрықсыз тікен кірмейді Алланың болмай парманы. Тыңдап жүр балам әр кездей әкеңнің айтқан ақылын, жолдас болма бай ғой деп біле тұр ау бақылын. Қолыңнан келсе ау нашарға көзіңнің балам салқырын, өзіңе өзің пысық бол бермейді бөлім жақының, өзіңе өзің пысық бол бермейді бөлім жақының. Көпшіліктің ішінде абайлап сөйлеу ақырын, басыңа бәлеу тілерсің тыймасаң тілдің тақылын. Сырыңды сыртқа алдырма, қысулы жүрсін тақымың, мақсатың ау жетерсің ұстансаң қазақ нақылын, мақсатың ау жетерсің ұстансаң қазақ нақылын. Өмірге бірақ келерсің, екі жоқ балам тумағың, ескертіп саған айтарым жолымды менің қумағын. 50-ден жасым асқанша сендерге мойын бұрмадым, күніге қызық күнде той таусылмай кетті ау думаным, күніге қызық күнде той таусылмай кетті ау думаным. Тағы да саған айтарым, болмасын арақ жолдасың, көріп жүрсің өмірде ішкеннің балам оңбасын. Безгек болған адамдай қалтырап қалған қолбасын, қайыр сұрап базарда көтеріп жүр ғой дорбасын, қайыр сұрап базарда көтеріп жүрген дорбасын. Бағдәулет қонса басыңай, көтеріліп тасыма, кедейде болсау шақырса бармай қап жүрмеу асына. Келсе де қатты ашуың, сөйлеме балам ашына, кісінің көңілін қалдырма байлыққа сеніп тасыма, кісінің көңілін қалдырма байлыққа сеніп тасыма. Қамқор боп жүрген еліңнің кәрісі мен жасынай, достарың сонда көбейіп өздері-ақ келер қасыңа. Жақсылық көрсең кісіден қайтарғын кейін асыра, әкеңнің тілін ал балам ақ кірген мынау шашына, әкеңнің тілін ал балам ақ кірген мынау шашына. Түлкі болса заманың тазы боп балам шалып қал, үлесіңдей өмірде таласып жүріп алып қал. Жақсылармен бір жүріп жаманға ермей қалып қал, 5 күндік мына жалғанда жарқырап шамдай жанып қал, 5 күндік мына жалғанда жарқырап шамдай жанып қал. Отыратын орныңдай қалайда балам тауып қал, адамның қандай екенін ақылмен ойлап танып қал. Қырандай самғап ұшарсың, қиядағын шалып қал, жаны қолдың баласы деп халқыңа балам анықтал. Жаны құлдың баласы деп халқыңа балам.